Бәріңе сәлем, достар! Бүгін мен сіздермен Досик KZ каналы. Каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Бүгін мен сіздермен МТА Сан Андреас, МТА Сан Андреас бірде бес сіздерде ошибка шығып жататын болса, былай істейсіздер: свойствоға кіресіздер, совместимость, осы жерден былай осында тұрса, MT 4.05 сервис пак деген бар, соған кіресіздер, применить және ОК басасыздар. Және де тағы бір способы қазір сіздерге көрсетіп кетейін. Осы сөзді қазір көшіріп алайық. Осы сөзді нерге жазатын боламыз қазір? Нерге пускты басасыздар да, командная строка деген тауып аласыздар. Сосын нерге осыны дәл өстіп жазып, описанияда болады бұл сөз, осылай былай біреу, екеу, үшеу деп жазасыздар. Болды, сау болыңыздар, достар! Сіздерге айтарым осы: МТА ошибкадан құтылу. Және де каналыма жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Егер де способтарын, тағы да способтарды қаласаңыздар, лайк басыңыздар, көптеген способтарын айтып беремін. Сау болыңыздар бәріңізге! Всем пока!